А, нет, нормально. То я буду продавать сейчас. Жүрек маңайын қарау, ірі шекері тамырларына қарау деп айтады. Жүрек маңайын қарағанда, жалпы науқасты қараған кезімізде қай жағында тұруымыз керек. Сіздер негізі мына жаққа өтсеңіздер, өйткені жарықтан көрінбейді мұны. Біз қайта керісінше жарық түсетін болады, осылай тұрғанымыз дұрыс. Себебі менен қазір көрмейсіз. Оң жағында тұру керек пациенттің, дәрігер. Науқасымыздың жағдайы келетін болса, тұрғызып тексеруіміз керек. Тұрған қалпында, вертикальді қалпында. Жүрек маңайын қарағанда, қалыпты жағдайда жүрек маңайында бір жерде ғана пульсация көреміз, ол жүрек ұшы түрткісі деп айтылады. Жүрек ұшы түрткісін беретін ол сол қарымшаның жиырылығы. Оның орналасқан орны 5-ші қабырға аралықта бұғана орта сызығынан 1,5 сантиметр ішке қарай болады. Ішке дегеніміз төс сүйегіне қарай айтылады. Ендеше соны қарайық. Көріп тұрсыздар, пульсацияны. Астеникада өте жақсы көзге көрінеді. Видеоларыңыз жақындатып әкеп түсіріп алсаңыздар болады. Студенттерден түсіріп тұрсыздар ма? Студенттерден түсіріп тұрғандарыңызды алдына қарай жақында. Алдына қарай жақында. Алдына шығып тұрыңыз. Сол жақтан да түсіріңіз. Мінекей, пульсацияны көріп тұрмыз мына жерде. Қабырға аралықты қалай анықтаймыз? Мынау шеті томпай көрініп тұрады, екінші қабырға. Бірінші қабырға бұғананың астына қарай кіріңкі жатады, сондықтан оны ұстау қиындау, ал шатаспайсыздар. Екінші қабырға томпай бөлініп тұрады. Әрқайсыңыз өзіңізден ұстап көрсеңіз болады екінші қабырғаңыз. Оның шеміршегі төмпектеу тұрады. Оның асты, значит, екінші қабырғаға. Іздегенде былай іздеңіздер. Екінші қабырғаға сайға түсесіз, дөңге шығасыз, үшінші қабырғаға алып, төртінші қабырғаға алып, бесінші қабырғаға алып. Біздің көріп тұрған пульсациямыз бесінші қабырғаға алып, мынау көріп тұрғандарыңыз емес ол. Ол басқа қазір. Біз айттық, бұғана орта сызығынан дедік. Бұғана орта сызығы деген, бұғананың ортасын бөлетін жерден сызық түсірсек, емізіктің үстімен түсетін линия мамиллярис деп айтылады. Осы сызықты айтады, бұғана орта сызығы. Осы сызықтан 1,5 сантиметрдей іште 5-ші қабырға аралықта анықталған екен. Көзге сол жерден пульсация көрінеді. Міне көріп тұрмыз, жанынан жақсы көрінеді ол пульсация. Оң жағында тұрып, жанынан қараймыз, тағы бір қазір сипаттама бергенде қасиетіне сол үшін де ол жерді қарауымыз керек. Ол көріп тұрғанымыз жүрек іші түрткісі, нормада болатын түрткі. Бүгінгі тақырыпқа патологияның қатысы жоқ дедім, бірақ мен сіздерге ұмытпас үшін келесіде патологиялық түрткілердің де болатын жерлерін қазір айтып кетемін сразу, чтобы бір рет түсіріп алатын. Қарағанда көріп тұрған орнымызды айттық. Енді патологиялық түрткі, ол жүрек түрткісі деп айтылатын түрткі, ол төстің сол жақ қырынан 3-ші не 4-ші қабырға аралықтарда көрінуі мүмкін. Ондай пульсация біз көріп тұрған жоқпыз. Бұл жерге қатысы жоқ, мына пульсацияны ғана көріп тұрмыз. Бұл жерде болуы мүмкін патологиялық жағдай, ол не деп айтып едік? Оң қарынша гипертрофияланса, сол жерде пульсация болуы мүмкін. Немесе миокард инфаркты жағдайда жедел аневризма дамыса, сол жерде пульсация беруі ықтимал. Жедел аневризма дамыса. Осы екі жағдайда сол жерден пульсация көруіміз мүмкін. Басқалай пульсациялардан ол тамырлардың пульсациясы көрінуі ықтимал көзге. Ол ұйқы артериясының пульсациясы қатты көрініп тұруы мүмкін көзге. Ондай бұл пульсация көріп тұрған жоқпыз. Кәдімгі өзінің соққысын ғана байқап тұрмыз, арғы адамда ол байқалуы
болғанда тіпті көрінбейді. Бұған үсті асты ойықтарында, мойын ойығында қатты пульсациялар көруіміз мүмкін. Ол патологиялықтарды келешекте айтамыз. Ондай пульсациялар көріп тұрған жоқпыз. Енді семсер тәрізді өскіннің түбінде пульсация көріп тұрмыз, бір патологиялық пульсацияда да сол жерде пульсация көрінуі мүмкін. Дәрісте айтып беріңіз. Ол жақтан ол да оң жаққа. Оң жаққа гипертрофия ол тек қана алға қарай емес, төмен қарай да үлкейеді дедік қой. Эпигастральды пульсация деген пульсация көрінуі мүмкін. Но мынау көріп тұрғанымыз патология болда? Жоқ. Бұл ненің пульсациясы? Өзі омыртқаның алдында жатыр, бірақ соны 120 қысымменен ұрып тұрғаннан кейін әрине, астеник адамда ол жақсы көрінеді. Көзге жақсы көрініп тұр. Енді қазір терең дем алдыртайық, демді шығармаңыз. Қараңыздар, енді шығарыңыз демді. Қай кезде жақсы көрінді? Демді алып шығармай тұрғанда жақсы көрінді, жай дем алып тұрғандағыда. Значит, бұл қолқаның пульсациясы. А егер эпигастральды пульсация бар болса, ол олай жасағанда да, бұлайша да дәл сондай болып жақсы көрініп тұрған болар еді. Сонысымен ажырата аласыздар. Эпигастральды пульсация. Бауыр пульсация беруі мүмкін патологиялық жағдайда, ол үлкейген жағдайда. Әткеншек симптомы дейтін симптом анықталады, қазір пальпациялаған кезде айтамыз. Оң жақ жүректің бөліктеріне күш түсіп, үлкен қан айналым шеңберінде қан іркілісі болғанда беретін пульсация. Қақпақ жабылмайды, жетпейді, қан кері қайтады, шармал қақпақтың жетіспеушілігіне тән нәрсе ол. Сонда бауырдың да пульсация беріп тұрған болуы ықтимал. Оның бәрі патологиялық. Нормаға қатысты айтатын болсақ, жүрек ұшы түрткісі ғана көрінеді. 3 сөзден тұратыны нормалық, 2 сөзден тұратыны патологиялық деп түсініңіздер. Жүрек ұшы түрткісі. Жүрек түрткісі деп айтсаңыз, мынау ұшы дұрыс болмайды, ол мына жердегі болатын нәрсе болып кеткен. Жүрек ұшы түрткісі деп айтамыз. Қарау бойынша түсінікті ғой, енді пальпациялап тексеру. Жүрек ұшы түрткісі. 4 саусағымызды біріктіріп, қолдың негізін, семсер тәрізді өскіннің негізіне, 4-ші, 5-ші, 6-ші қабырғаларға саусақтарымызды параллельді, қолдың негізін семсер тәрізді өскіннің негізіне, саусақтарымызды 4, 5, 6-ші қабырғаларға параллельді, сол қолымызбен арқасынан демеп тұрамыз. Гиперстеник болса шамалы еңгейтесіздер даже. Астеникте ол жай-ақ алақан сезу керек. Саусақтар емес, алақан сезу керек. Сол алақанның сезген жеріне саусақтарыңызды жылжыта отырып, келесіде сол қабырғаларға 3-4 саусағыңызды біріктіріп қоясыз. Мен саусағымды даже қимылдатып тұр, көріп тұрсыздар. Теуіп тұр, сезіп тұр бұл жерде 2 саусағым. Нақты пульсацияны сезіп тұр, мұны екеуі. Мен қай жерде екенін тексеріп алдым. Қолын семсер тәрізді өскін негізіне қойдым. 4 саусағым параллельді. 4-ші, 5-ші, 6-ші қабырғаларға параллельді. Сезген жеріме алақанын сезген жеріне саусақтарды әкеліп, оны қабырға аралыққа бәрін бір деңгейде орналастырдым. Сезіп тұр 2 саусағым. Значит, ауданын айтамыз. Орнын айттық. Бұған орта сызығынан 1,5 сантиметр іште екен. 1,5-2 сантиметрге таяу даже іште. Өйткені астеник жүрегі капля тәрізді тұр қазір. 2 саусағым сезсе, онда ауданы 2 квадрат сантиметр. 2 квадрат. Жоғары 2, төмен 2, мінекей. Осы жерде сезіліп тұр. Нормада 2 квадрат сантиметрден аспайды. 2 квадрат сантиметр. Енді күші, биіктігі, серпімділігі. Күші деп тұрғанымыз жаңағы кеуденің қозғалысы, қанша қозғалып тұрғаны. Серпімділігі менің саусағымды бүлкілдетіп тұрса, ол серпімді болар еді. Күші, биіктігі, серпімділігі орташа қалыпты жағдайда. 0,5 сантиметрден аспайды мына пульсация көріп тұрсыздар. Жанынан қарағанда сіздерге 0,5 сантиметрден аспаса пульсациясы серпімділігі орташа. Биіктігі орташа, саусақты қатты итеріп тұрған жоқ. Күші мына қысыммен кеудеге соғылуы болып жатыр. Онда оның бәрін орташа дейміз. Осы 5 сипаттама берілетін. Орны, естен шығармаймыз, ауданы, күші, биіктігі, серпімділігі.
осыны сипаттайсыздар. Оны өстіп пальпация жасап болған соң айтасыздар. Енді жүрек маңайын пальпациялау. Жүрек маңайы дегенде, мінекей бұған астынан екінші қабырғалықта пульсация болуы мүмкін. Сол жақта, оң жақта дегенде қай жағдайда болады мына жерде? Сол жақта. Қай тамыр бұл жерде? Оң жақта алақанымызды жайып қойып сезуге тырысамыз. Ешқандай пульсация сезіліп тұрған жоқ. Екінші жағынан қолқаның үстіне. Егер қысым қолқада жоғары болса, пульсация сезілуі мүмкін. Өкпе артериясында қысым жоғары болса, бұл жақта пульсация сезілуі мүмкін. Осылай тексереміз. Ары қарай төмен қарай түсе береміз, алақанымызды жайып қоямыз. Мына жерде пульсация болса, жүрек көзге көрінуі мүмкін, іші алақанға сезілуі мүмкін. Бала кезден дамыған ақау болса, бүкір деп айтамыз, жүрек бүкірі деп айтады, төмпек пайда болуы мүмкін. Екінші жағынан тексереміз. То есть сол оң қарашаның үлкеюінде пульсация былай қарай да таралуы мүмкін. Осылай, значит, жүрек маңайын тексереміз. Енді эпигастральды пульсация деген қалай тексереміз. Оң қараша гипертрофияланса, біз айтсақ, семсер тәрізді өскіннің ұшында сезілуі мүмкін, міне ұшы. Осы жерге оң қолдың ортаңғы саусағының ұшын қоямыз бірінші. Алақанымызды сосын ішке қоямыз. Сөйтіп саусақтың ұшын астына қарай батырып қоямыз. Жаңа көзбен көріп тұрған пульсация менің саусағымда сезіп тұрған жоқ. Себебі бұл жерде пульсация саусағымыз сезсе, ол оң қараша гипертрофияланғанда, оның үлкеюінен төмен қарайды түседі ғой, сонда сезіледі деп айтты. Көзбен көріп тұрған пульсация ол қолқаның беріп жатқан соққысы деп. Осы жерде қалыпта эпигастральды пульсация сезілмейді. Мына жерде егер қолымыз қойғанда және астына қарай батырасыз, значит оң қараша ол кезде саусағымыз жақындай түседі деген сөз. Саусақты бірінші қойып, сосын барып алақанды қоясыз. Бұл эпигастральды пульсация егер берілсе. Жаңағы бауырдың пульсациясын қалай тексереміз? Үш жармалы қақпақта жетіспеушілік болса, қақпақ толық жабылмағаннан қан регургитация күнде оң жүрекшеге, одан пусты веналарға, ақыр төменгісінен бауырға беріледі. Онда қолыңызды, сол қолыңыз бауырдың үстіне қоясыз, оң қолыңызды сол жақ қырына төсінен үшінші, төртінші қабырға аралықтарына қоясыз. Өйткені оң қараша осы жерде сезіледі. Егер де сол жетіспеушілігі бар болса, үш жармалы қақпақта қан кері қайтса, систола кезінде бауырдың үстінде қолыңыз көтеріледі. Мына қолыңыз төмен түседі. Диастоласы кезінде қан мындан толады ғой. Бұның үстіндегі қолыңыз көтеріліп, мына жақтағы түседі. Өйткені қан алға қарай жылжиды. Әткеншек симптомы дейді. Үш жармалы қақпақтың жетіспеушілігі болған кезде анықталуы ықтимал. Бұл жүрек маңайына қатысты пальпацияларды айтатын болса. Енді тамырлардың, бұл ірі тамырлардың пульсацияларын тексеру. Енді тамырларды, олар пульсты тексеру, қарау бірінші. Тамырларды қарағанда барлық ірі көрінетін тамырларды қарауымыз керек. Самай артериясы бар, оларда ирімделіп кетпеген ба, бұлтиып сыртына шығып кетпеген ба, соларды қарауымыз керек. Қалыпты жағдайда жас адамда, тем более ол көрінбейді, тамырлар білеуленбеген көрінбейді. Ондай тамырларды денесінде де баста да көріп тұрған жоқпыз. Қарау бойынша айтады. Аяққа дейін, аяқтағы тамырларға дейін қарауымыз керек. Ары қарай, енді оны тексереміз. Пульсының бар екенін тексеруіміз керек. Пульстың өзіне сипаттаманы білезік артериясындағы пульс арқылы береміз. Бірінші бастан бастап тексеруіміз керек. Самай артериясынан, саусақпен ұстап, оны бетін тексереміз. Тегістігін тексеріп жатырмын. Ішінде қандай да бір түзіліс жоқ па? Атеросклерозда ішінде бляшкалар бар. Сондай түзіліс жоқ па? Соны тексеріп жатырмын. И пульсын тексеріп жатырмын. Бар екен. Енді ұйқы артериясын. Ұйқы артериясын екеуін бірдей баспаймыз. Қалай табамыз? Жақтың бұрышы, ең оңай, осы төмен бұрышын тауып алсақ, дәл соның алдына түсе қоямыз, стернокleidomastoидостың алдында жақ. Өте жақсы сезіліп тұр. Екінші жағынан да жақтың табамыз, қатты бұрынғы керек жоқ, бұлшыққа тақылмаған дұрыс, алдың жағынан сеземіз. Екі жағында да пульс бар. Медиалик жағында, шынтақ буында тексереміз.
Бұдан кейін лезі бәрі. Бұл жерде тексерген кезде барлық пульске сипаттамасын береміз осы жерде. Бірінші синхрондылық. Сағатыңызды шешсеңіз дұрыс болар еді. Синхрондылығы екі қолда бірдей ме, соны тексеруге. Ол кезде мінекей қолының сыртынан қапсырып аласыз. 4 саусағыңызды бетіне қарай қойыңыз, бас бармағыңыз сырт жағынан ульнарис жаққа қойылады. Сөйтіп 4 саусағыңызбен пульсті сезесіз. Екі жақта бірдей ме, соны анықтаймыз. Бірдей, синхронды бір қасиетін анықтаймыз. Енді ары қарай пульстың қалған қасиеттерін бір қолдан анықтаймыз. Ол кезде бас бармағымызды ульнарис жаққа, 4 саусағымызды үстіңгі жағынан қоямыз. 4 саусағымызбен сеземіз. Сезіліп тұр, пульс ырғақты. Бірдей уақыт аралығында қолымыздың астынан толқындары сезіліп жатыр. Сондықтан ырғақты болады екінші қасиет. Синхронды бірінші қасиет, бір қолда да тексердік, екінші ырғақтылығын тексердік. Пульс ырғақты болса, жиілігін санау 15 секундта санап, оны 4-ке бөлуге болады. Немесе 20 секунд санап, 3-ке бөлуге болады. Егер ырғақсыз болса, 1 минут бойы санаймыз. Оны санау қиын емес шығар, қазір санап тұрудың қажеттігі жоқ қой деп ойлаймын. Нормасын айттық, нешеден нешеге дейін екен. Енді келесі қасиеті толымдылығын тексеру. Кернеулігін тексеру. Толымдылығы дегеніміз не ол? Дистола кезінде жүрек жиырылғанда қолқаға түскен қанның толып осы тамырларға таралуы, сол толқынның берілуі. Оны тексерген кезде осы 3 саусағымызды орналастырып, екі шеткісін сәл басыңқырап, ортаңғысын сәл бос қойып, басыңқырай түсеміз, бірақ ортаңғысын жай басамыз. Мына екеуімен басыңқырай түсеміз, сәл босатамыз. Саусағымыздың астынан бүркетіп қанның өткенін сезіледі. Егер сол сезілсе, ол толымдылығы толық деген сөз пульстың. Басыңқыраймыз, босатамыз. Немесе екінші жолы. Осы 3 саусағымызбен басып тұрып, алдыңғы екеуін жібереміз, мына саусағымыз, басып тұрған саусағымыз, қалған саусағымыз сезіледі. Мына саусақтың астына, мына басып тұрған жерде қан жоқ қой. Жіберген кезімізде мына жаққа келіп тежеліп тұрғаны тек соғылады. Значит, пульс толымдылығы толық дейміз. Келесі кернеулігі деді. Кернеулігін анықтағанда пульстың жойылуын тексереміз. Пульс сезілмей кетуі керек. Онда мына саусақтармен күш жұмсаймыз. Барынша басып, оның жойылып кеткенше қанша күш жұмсайсыз, сол күшпен өлшенеді. Басамыз. Сүйекке дейін басамыз, тамырды мінекей енді сезілмей тұр. Значит, кернеулігі орташа кернеулік болуы тиіс. Егер де қанша бассаңыз да жойылмаса, қысым жоғары деген сөз. Гипертонияда онда кернеулі пульс деп айтамыз. Керісінше қан қысымы төмен гипотониядағы науқастарда онда сыздықтаған жіп тәрізді әрең анықталатын, іздеп әрең сезесіз. Гипотония жағдайындағы науқастарда қан қысымы төмен десе, қан жоғалтса төмендейді ғой қан қысымы. Сондай жағдайларда онда оны сезуіміз қиындау болады. Жіп тәрізді сыздықтаған пульс деп айтады. Қысым өте жоғары болғанда қолқаның қақпағының жетіспеушілігі кезінде көп қан түседі, ол тез келеді. Онда жылдам биік пульс деп айтады ондай, саусағыңызға келіп дүрсек соғылғанын сезілдір. Зуылдап өтеміз. Тез, жылдам биік пульс деп айтады ондай пульс. Стенозы кезінде аз қан түседі, жаңа жіктәрді сыздықтаған пульсті әрең табамыз. Баяу, төмен пульс деп айтады ондай пульс. Бұл пульсқа қатысты қасиеттері. Және күші, биіктігі, шамасы деген осыған қатысты. Күші, биіктігі, шамасы орташа. Патологиясын айтып тұрмыз. Жылдам биік пульс ол қысым жоғары болып, және қолқа қақпағы жетіспеушілігі болған кезде болады. Сондай сипаттамалар бересіздер. Нормасымен патология ескергіштік ұмытпас үшін сразу айтып кетіп. Бұл пульсті анықтауда. Ары қарай осы қолдағы тексеріп болғаннан кейін санар дедесіз, Мұқым сүйегіне басып тексереміз. Одан кейін тізе артында бір стулья беріңіздер. Артерия капитея. Біреуін беріңіз. Просто аяқты шамал бүгілу керек,
артерияға шамалы көп қоюы керек. Мына былай түсіретіндер. Тізеңізді былай мына жақтан тұрыңыз. Медиалды жағына қарай жақын болады ол, иә? Мінекей, сезіліп тұр қолыңызға. Сосын артерия дорзалис крези. Burada носки бар, так қыздардан. Біреуін бұл отырыңыз. Отырғанды табанда жеңіз. Қолға қалды. Аяққа созыңыз. Мына жерден істейміз. Қант диабетімен ауырған науқастарда гангрена дамитын болса, осы жерде пульс жоғалады, иә? Осы жерде пульс жоғалады. Артерия дорзалис крези. Тобықтың алдынан мына жерден. Осылай тамырларда пульстың бар екенін тексереміз, негізінен қасиеттердің бәрін білезік артериясынан анықтаймыз. Бас бармағы пульмонарис жақта, қалған саусақтарымыз радиалис жақта, белгі жағынан сипаттамыз. Синхрондығын тексерген